Сарыағашта Килограммы 3000 теңге. Мешіттің жанында, килосы 3000-нан екен. Керемет балықтар. Неше кило балық жейсіңдер? Осындай бассейн істеп қойған екен, мінекей, қараңыздар. Қазақ елі, Сарыағаш, мешіт, медреседе жанында асхана бар екен, осындай балық қуыратын. Қараңыздар, керемет. А, ұстап жейін деп жатырық па сразу? Иә. Мына жерде ғой балықтың. О, керемет. Ай, керемет. Мінекей, сазан. Ада бір. Балық жеуге. А, керемет. Анау не балық анау? Көтерші. Қандай балық? Иә, иә, оны жібереміз вообще сейчас. Жібереміз, жібереміз. Мына балық қараңдар, алтын балық. Кәдімгі көрсетші. Тілегіңді айтасың. Еліміз аман болсын десеңші. Еліміз аман болсын, балықтарымыз көбейе берсін. Браконьерлер құрсын. Мінекей, ағайындар. Болады вообще осы екеуі. Болады. Шардараның балықтары ғой, әкеп салады. Әр апта сайын әкеп салады. Адам өтеді. Бүгін 9 қаңтар 2022 жыл, сапардамыз. Мінекей. Ареке, Жарқын, Илхан бауырымыз. Жаңа балықты көріңіздер, күтіп отырмыз қазір балықтың қуырғанын. Құдай қаласа, қазір көрсетеміз. Сәл ас жейсіздер ме? Рахмет, вообще. Тағы бір ташкентский шай ма? Иә, бір чай бере салыңыз вообще. Ай, міне, керемет. Бос вообще Мынаны мүмкін құйып болса. алсаңдаршы. Зубочисткамен бірге бересіңізші. Жақыннан құйып жібере салыңыз. Үстіне кетті ау деймін де. Балықты Жоқ, үстіне қалды. бастап жатырмыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ал. Бәрекелді. Әсем, бізге келіп жатқанда тағы да бір екі нан бере салса. Тағы екі нан. А, болды. Алла разы болсын, вообще. Ал, бауырлар, ас болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, құдай қаласа. Рахмет. Мінекей, мынау керемет қой мынау. Тірідей балық ұстап, қуырып береді. Қазір ұстаған балығын жеп жатыр ғой. Өзіміз ұстап береміз деп. Керемет, мінекей, ағайындар. Міне, су. Мына жерде ұстайсың өзің, Жақсы көреді. қуырып әкеліп береді. Ас болсын, жігіттер, ас болсын. Ал, ағайындар, асымызды жеп тұрдық. Керемет жер екен. Келсеңіздер болады. Әдемі жер, тапжандары бар осындай. Құдай қаласа, қазір сыртынан көрсетемін. Мінекей, бауырлар. Мынау мешіт, медресе жақ. Мінекей, осы балық жеген жеріміз. Керемет екен, келіңіздер. Дәмді, өте дәмді. Обслуживаниясы да өте керемет. Алла разы болсын бауырларға.